Балана мектепке қай жастан берген дұрыс? Бұл сауалға қатысты қоғамда түрлі пікір бар. Бірі 6 жастан десе, басқасы 7 жастан деген нұсқаны жөн көреді. Тіпті 5-тен асқан бала білім алуға дайын дегендер де табылады. Дұрысы қайсы және заң бойынша талап қандай? Мектепке баланы ерте не кеш берудің артықшылығы мен кемшілігі неде? Бұл тұрғыда түркістандық ата-аналардың ойы қандай? Тілші бейне материалынан көріңіз. Бірінші сыныпқа баланы неше жастан берген дұрыс, қалай ойлайсыз? 6 жастан беріп атырмыз қой. Дұрыс деп ойлайсыз ба? Иә. Неліктен? 5 жаста нөлабай оқиды ғой, бар нәрсені біледі ғой. Мен өзім 5 жастан берейін деп отырмын, 5,5 жастан берейін деп отырмын қызымды. Өйткені балабақшада көбінесе ойынға бейім болады ғой. Балалар басқа балалар ойнаған кезде ойнағысы келіп қызығады да, сабаққа оқығысы келмейді. Баланың үйі ашып кетеді ғой. Программа баяғы емес қой. Программа ауыр. 7 жаста. Неліктен 7 жастан бастап беріп жатырсыз? Өзіңіз білмей ма екен? Жерімай оқыды ғой. Нөлабай оқыды. Енді бір оқиды. Мысалға ол 7-ден бастап уже есейіп қалады бала. Оқысы келмей қалады. Кішкене 6 жастан бастап үйренеді бала. Мектепте мұғалімдерге үйренеді. Тәртіпке үйренеді. Өзім немерелерім, балам да немерелерім де 6 жастан барған. Тараптардың тартысы толастамақ емес. Әр адамның өз ұстанымы, таңдауы бар. Десе де заң бәріне ортақ. Естеріңізде болса, 2018 жылғы мамырда Білім және ғылым министрлігі балаларды бірінші сыныпқа қабылдаудың ережесін өзгерткен болатын. 6 жастан деп көрсетілген заңда 6 жастан бастап қабылданады. Яғни 31, яғни ағымдағы жылдың 31-ші желтоқсанына дейін алтыға толатын балалар включительно қабылданады бірінші сыныпқа. Ешқандай жаңағы тест тапсыру немесе бір белгілі бір жаңағы арнайы тесттен өтпей бала қабылданады. Бірінші сыныпқа қабылдау электрондық СИЦН, ЕГОВ порталы арқылы және де қолма-қол жүзеге асырылады. Ал психолог мамандар баланы 5-6 жастан мектепке беру қате шешім деген пікірде. Себебі қазіргі таңда елімізде бұл жастағы әр екінші бүлдіршіннің тілі кеш шығып, ойлау қабілеті толық жетілмеген. Қазіргі уақытта балдардың дамуында көп ақаулар бар, кеш қалыптасып жатыр. Ата-аналар үйінде күнделікті балаға 10 минут уақыт бөлсе дейміз. Өйткені көп ата-аналар қазір жұмыста, балдарына уақыт мүлдем бөлмейді. Сол себепті көп баланың жаңалық денсаулығында да, сөйлеуінде де ақаулар өте көп. 6 жасында бала толық дамымайды. Ал 7 жасында миы толығып, толысып, мектепке уже баланы дайындай беруге болады. Айта кетсек, бірінші сыныпқа құжат қабылдау науқаны 31 тамызға дейін жалғасады. Өткен оқу жылында Түркістан қаласы бойынша 5150 бала мектеп табалдырығын алғаш аттаған болса, алдағы оқу жылында 6000 бүлдіршін мектеп оқушысы атанбақ. Бүгінге дейін Түркістан қаласы бойынша 3445 бала бірінші сыныпқа құжат тапсырған. Назым Қайратқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24.